қазір 63 жарым келі салмақта біздің қазақстандық Нұржан Кәрімжанов пен өзбекстандық Бақыт Сәрсекбаев арасындағы жекпе-жекті тамашалайсыздар. Бақыт Сәрсекбаев не қазір өздеріңіз көріп отырған өте тәжірибелі, өте күшті мықты боксшылардың бірі өзбекстандық. Бұған дейін Бақыт Сәрсекбаев қырғыз боксшысымен кездесіп, небәрі 2-ші раундта құлатқан болатын өз қарсыласын. Өзбекстандық боксшы жайлатып отырмыз. Ал Нұржан Кәрімжанов та 2 кездесу өткізді. Осыған дейін 2 кездесуінде айқын басымдық көрсеткен болатын. Не қазір қызыл бұрышта біздің Нұржан Кәрімжанов. Нұржан Кәрімжанов астаналық, 22 жасар былғар қолғап шебері. Ал өзбекстандық боксшы көп бұрышта қазір Сәрсекбаев Бақыт. Бұл жартылай финалдық жекпе-жек екенін естеріңізге сала кетейік. Қай жеңгені финалға шығады. Міне сонымен қос боксшы да қазір төбелеске дайын. Міне ортадағы төреші белгі келді. Сонымен шаршы алаңда Сәрсекбаев Бақыт пен өзбекстандық қазақстандық Нұржан Кәрімжанов 63 жарым келі салмақта. Міне алғашқы раунд басталды. Әзірге есеп 0-0. Біздің Нұржан не байқап отырсыңыздар, бізден шабуылға көшті. Ал өзбекстандық боксшы тек қорғаныс үстінде қазір. Әлі ұпай берілген жоқ қос боксшыға да. 0-0. Шабуылда біздің Нұржан Кәрімжанов. Жалпы біздің бүгін боксшыларымыз еліміздің 4 қаласының намысын қорғады десек те болады. Галип Джафаров, Нұржан Кәрімжанов, Геннадий Головкин және Мұхтархан Ділдәбек. Міне өзбекстандық балуан боксшы, кешіріңіздер, 1-0 есебімен алға шықты. Өте тәжірибелі, қорғаныста өте сауатты өнер көрсетіп жүр. Міне есепті теңестірді Нұржан Кәрімжанов. Бірінші раундтың 57-ші секунды өтуде. Тек бір-бірін аңдысып бағуда қазір қос спортшыда. Оңай шағылар жаңғақ емес. Жаңа тағы да естеріңізге сала кетейік, өзбекстандық боксшы бұған дейінгі ширек финалдық қарсыласында қырғызбен кездесіп, қырғыз боксшы не бар 2-ші раундта құлатқан болатын. Енді міне бүгін біздің Кәрімжанмен соқыр жеребе қайта жолықтырды өзбекстандық былғары қолғап шеберін. Есеп 2-2. Өте тартысты өтуде, жекпе-жек байқап отырсаңыздар. Алғашқы раундтың аяқталуына санаулы секундтар қалды. Міне есеп әлі өзгерер емес. Жалпы осы 14-ші Азия ойындарына аттанған біздің 10 боксшымыздың ішінен тек 3-ші ғана жарыс жолынан шығып қалды. Ал қалған 7-ші де жартылай финалға жолдама алған болатын. Бүгін міне 4 боксшымыз біздің финалдық бәсекеге жолдама алды. Итак, завершился первый раунд полуфинального боя в весовой категории 63,5 килограмма, где казахстанский боксер Нұржан Кәрімжанов ведет поединок с Бахытом Сәрсекбаевым из Узбекистана. Наш боксер в красной форме. И вот первый раунд выиграл с небольшим преимуществом боксер из Узбекистана. 3-2, так определили арбитры исход первого двухминутного раунда. И сейчас второй раунд. Бой за выход в финал. Оба боксера уже обеспечили себе как минимум бронзовые награды азиатских игр. И вот сейчас такое упорное соперничество за выход в финал. В финале уже будет выступать Галип Джафаров, наш один из самых сильных боксеров. Никто не сомневался в том, что ему удастся попасть в финал. И, в общем-то, он является и главным претендентом на золотую медаль. И вот сейчас сложная задача стоит у казахстанского боксера Нұржана Кәрімжанова. Видите, он уже сократил разрыв, сравнял счет в поединке с Бахытом Сәрсекбаевым. Вот уже выходит вперед казахстанский боксер. 4-3. Такой в контратакующей манере провел первый раунд боксер из Узбекистана и был точнее в этих контратаках. И вообще, в общем-то, довольно сильный боксер и обладает таким нокаутирующим ударом в предыдущем поединке с соперником из Кыргызстана. Бахыт Сәрсекбаев
закончил бой досрочно, отправив во втором раунде соперника в нокдаун. Вот сейчас впереди боксер из Узбекистана. 5-4. 7 казахстанских боксеров вот дошли до этой стадии, до полуфинала. Потери самые минимальные. 3 казахстанских боксера прекратили уже борьбу за медали, а 7 наших боксеров как минимум обеспечили себе бронзовые медали. Ну, собственно, уже 6. И поскольку Галиб Джафаров уже как минимум обеспечил себе серебряную награду. Вы видите, какой упорный поединок. И вот сейчас вновь впереди Нуржан Каримжанов. Заканчивается, полминуты остается до окончания второго раунда. И уже преимущество Каримжанова в 2 очка. 7-5 выигрывает он у Бахада Сарсекбаева. 20 секунд до окончания второго раунда. Очень упорный поединок. Очко получает от арбитров боксер из Узбекистана. Вот еще одно очко, счет сравнялся. Вот смотрите, какая серия таких атак точных со стороны Нуржана Каримжанова. И он завершает второй раунд свою пользу. 10-8. Вот сейчас мы в повторе, по-видимому, увидим наиболее интересные моменты второго раунда. Вот сейчас достигает удар боксера в красной форме. Вот еще одна хорошая атака. И вот сейчас вот видно, как точен был в завершении этой атаки казахстанский боксер. Вот хороший удар Нуржана Каримжанова. И счет после второго раунда 10-8 в пользу казахстанского боксера. Сонымен 63 келі салмақта біздің Нұржан Каримжанов пен өзбекстандық Бахыт Сәрсекбаев арасындағы екінші раунд аяқталды. Қазір қос боксшы үшінші раундты өткізуі тиіс. Тағы да естеріңізге сала кетейік, біздің 7-1-дей былғары қолғап шеберіміз жартылай финалға жолдама алған. Тек өз қарсыластарына жол беріп қойған біздің 51 келі салмақта Берік Серікбаев болатын. Ол іріктеу сындарында пәкістандық спортшы ұтылса, сондай-ақ 54 келі салмақта Төлен Қанатов өзбекстандық Хидиров Бекзоттан ұтылған болатын. Финалдық кездесуде ширек финалдық белдесу, сондай-ақ 81 келі салмақта Олжас Оразалиевтің де жолын өзбек былғары қолғап шебері кесті. Ендеше қазір қалайда біздің Нұржан Каримжанов есе қайтаруы тиіс өзбек боксшыларынан. Не 13-9 есебімен қазір біздің Нұржан Каримжанов алға шықты. Тағы да қазір 13-9. Енді өзбек боксшы шаршап қалған болуы тиіс. Не қос боксшы қазір алаңдағы төреші шаршы алаңдағы ескерту жасауда. Не өте тамаша соққы жасай білген біздің Нұржан Каримжан тағы да бір ұпайға қол жеткізді. Есеп 14-9. Не өзбек боксшысы біздің Нұржанның тағы бір соққысын жіберіп алды. 16-9. Иә, барлық мәселе шешілген сияқты. Үшінші раундтың аяқталуына да санаулы секундтар қалды. Алда шешуші раунд, яғни 4-ші раундта қос боксшының тағдыры шешіледі. Не тағы да шабуылда қазір енді өзбекстандық спортшы боксшы шабуылға көшті. Өйткені ұтылып атқанын айғайлап қапталдағы төрешілерді ескертуде. Ал біздің Тұрсын Еділовті көрдіңіздер. Ол да өзінің бар білгенін Нұржан Каримжановқа қазір жеткізуде. Қазір біздің боксшымыз не тағы 19-11 есебімен алда келеді. Өте тартып кетіп жатқан жекпе-жек. Төреші қос спортшыға да қазір ескерту жасады. Үшінші раунд, алда әлі шешуші раунд бар. Міне өзбек спортшысы әбден шаршаған болу керек. Біздің Нұржан Каримжановтың шойқын соққыларына дөп тиіп жатқан болуы тиіс. Қазір өз-өзін шаршы алаңда ұстай алмауға айналды. 19-13. Сонымен қос қарсылас арасындағы үшінші раунд аяқталды. Алда шешуші раунд. Сондай-ақ ертең біздің 67 келі салмақта Сергей Рычко да
жартылай финалдык бәсекесин өткізеді. Ол жартылай финалда қырғыз боксшысымен қолғап түйістіреді. Ертең Сергей Рычко. Сергей Рычко алдыңғы іріктеу бәсекелерінде Ауғанстан боксшысын сабаған болатын. Ал сондай-ақ Бауыржан Қайырменов 75 келі салмақта Бауыржан Қайырменов та ертең жартылай финалдық кездесулерін өткізеді. Моңғолия балуанымен біз Бауыржан Қайырменовті қалайда финалдан көреміз деген үміттеміз. Ал сіздер қайталап көрдіңіздер жаңа Нұржан Кәрімжанов пен Бақыт Сесекбай арасындағы Бауыржан Қайырменов алғашқы іріктеу сындарында солтүстік кореялық Чой Ил Рионмен кездесіп небәрі екінші раундта Бауыржан Қайырменов қарсыласын нокдаунға жіберген болатын. Сонымен қазір сіздер 63,5 келі салмақтағы Нұржан Кәрімжанов пен Бақыт Сәрсекбаев арасындағы жекпе-жектің шешуші раунд, яғни соңғы 4-ші раундта тамашалап отырсыздар. Біздің былғары қолғап шебері қазақстандық 21-10 есебімен алға шықты. Міне соңғы раунд екенінде қоспа күші жете біледі. Соңғы күшін жинап, міне алаңдағы бар өз шеберліктерін, өз өнерін көрсетуде. Енді өзбекстандық боксшы қазір шабуылға шықты. Ал біздің Нұржан Кәрімжанов та қарап қалар емес. Ұрымтал сәттердің бірінде міне қарсыластарына жойқын соққыларын дөп тигізіп жатыр. Бұл жолы өзбек спортшысы да және біздің спортшы да боксшы да төрешіден ескерту алды. 22-15 есебімен біздің Нұржан Кәрімжанов алда келеді. Осы кездесуден соң тағы да 63,5 келі салмақта боксшылар қолғап түйістіреді. Қай жеңгені ертең Нұржанмен ақтық бәсекеде, яғни финалда кездеседі. Міне қос спортшы да жанталасуда. Қазір санаулап бір минут қана қалды небәрі шешуші раундтың аяқталуына. 26-15 есебімен біздің боксшы міне ұзап шықты. Нұржан Кәрімжанов, жарайсың, енді тек уақыт өткізу керек. Қалайда қарсыласының соққыларын жіберіп алмау тиіс жоқ. Біздің керісінше Нұржан қадірмен байқап отырсыздар, қарымта шабуылға шығып қарсыласының осал тұсын табуда. Өзбекстандық боксшының ұпай қорын молайтуға ешқандай күш қуаты қалмаған секілді. Әне тіпті төрешінің өзі де қолмен итерме деген ескерту жасады. Оны байқап отырсыздар, жоқ, бұл нокдаун емес, бұл тек біздің боксшы сүрініп аяғы тайып кеткен болуы тиіс. 21-20 секундта уақыт қалды. 27-17 10 ұпай айырмашылығымен біздің Нұржан Кәрімжанов міне финалдық бәсекеге бір табан жақын қалды. Тағы да бұл жолы өзбек былғары қолғап шебері төрешіден ескерту алды. Ендесе бұл жекпе-жектің тағдыры шешілді. Біздің Нұржан Кәрімжанов финалда десек те болады. Енді қалған 4 секундта өзбек боксшы әрине таразы басын теңестіре алмайды. Оған біздің көзіміз жетіп отыр қазір. Не, сонымен біздің Нұржан Кәрімжанов 63,5 келі салмақта 14-ші Азия ойындарының финалына жолдама алды. Қазір осы кездесуден соң Нұржанның қарсыласы анықталады. Итак, мы можем поздравить Кәрімжана Нұржанова из Астаны с очень хорошей победой в этом полуфинальном бою. Он сумел переломить ход этого поединка. Первая половина боя, два раунда прошли в равном соперничестве, а затем инициатива была полностью на стороне казахстанского боксера. И вот Нуржан Кәрімжанов выходит в финал боксерского турнира 14-х азиатских игр. И еще раз поздравляем его с этой очень убедительной и красивой победой. Сонымен 63,5 келі салмақта біздің Нұржан Кәрімжанов финалға жолдама алды. Қазір финалдағы Нұржанның қарсыласы анықталуы тиіс. Не көріп отырсыздар, ертең Нұржан пәкістандық былғары қолғап шебері Асқармен алтын медальді сарапқа салады. Біз Нұржан Кәрімжановқа тек жеңіс тілейміз.